Айнур Тұрсынбаевамен әсерлі әңгіме жүргізіп, дәмді тағам әзірлейік. Қазақ ТВ телеарнасында тағам бағдарламасы. Амансыздар мағайын, сіздермен бірге тағам бағдарламасы. Айнурдың асханасының бүгінгі қонағы дәстүрлі әнші. Үні де әдемі, жүзі де әдемі, қазақтың сүйікті қызы, лағатты ұстаз Айгүл Қосанова. Айгүлді мен асханамда көргенім өзім өте қатты қуанып тұрмын. Айгүл, қош келдің. Рахмет, қош көрдік. Мен де қуаныштымын өзім, мен осы жерде кездескеніме. Айгүл Қосанова, дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Дарын жастар сыйлығының лауреаты. Сүйікті тағамы қазақтың еті. Сүйікті сусыны қымыз. Ұнататын түстері қара мен қызыл. Сүйікті жазушысы Әбіш Кекілбаев. Әні әдемі Айгүлдің дәмі қандай болады екен деген сұрақтың жауабын өзіңе естік. Бүгін біз қандай тағам дайындаймыз? Бүгін біз Кабардин халқының гидлепчи деген тамағын дайындаймыз. Мәссаған, ерекше тағам екен. Бірақ өнімдер өзімізге өте таныс. Таныс, күнделікті өмірде пайдаланатын тамақтар, жиі қолданатын тамақтар. Ол үшін бізге қандай өнімдер керек? Ол үшін бізге тауық еті керек, қарақұмық. Бұл қарақұмық енді өзіңіз білесіз. Мынау арпа дәндес, дәнді дақылдардың ішіндегі ең пайдалысы. Бұны көпшілік біздер енді өзіміз, халқымыз онша көп жақсы көре бермесек те, бұның ішіндегі дәрумендердің көптігі ағзамызға өте жақсы әсер етеді. Сондықтан да біз бұл жерде осы қарақұмықты алып тұрмыз. Жақында мен интернет желісінен бір 98-ге келген осы апаның сұхбатын естідім, сол кезде сонда осынша ұзақ жасауыңыздың 98-де болады, жас көрінуіңіздің себебі неде дегенде осы қарақұмықта деп айтты. Аптасында үш рет құр қарақұмықты айрамен ғана жеп ағзасын тазалап тұрады екен. Иә. Және де өте көп пайдаланамын деді. Сонда бір жақсы нәрселер, қасиеттерін айтқан болатын. Міне сол кезде өзім де ойлап жүрген болатынмын. Енді қарақұмықты шын жаңа сен жақсы айтып өттің. Біздің қазақ қатты жақсы көре бермейді. Иә, неге екенін білмей, бұған қарағанда күріш жақсы деп қаламыз. Бірақ негізінде бұл өте пайдалы. Жаңа сіздің орыс апамыздың айтқаны деген негізінде ең оңай тәсіл. Кешке қарай оны жуып, айранға салып қойсаңыз, оны пісірудің де қажеті жоқ. Өзі таң атқанша бұғып тұрады сол айранда. Таңертең дайын ас болып тұрады. Біздің студент кезімізде, осы студенттік шағымызда бұл ең таптырмайтын тамақ болатын. Бұл тек қана жағы дүкенде істеген жақсы, мен жайсаң ғана жейтін тамақ болатын. Жағдайы барлар ғана тағам болатын. А қазіргі кезде қол жетімді, сондықтан да біз көрермендерімізге осы қарақұмықты көбірек пайдалануына ақыл кеңес береміз. Күн сайын таңғы астарыңызда пайдаланатын болсаңыз, бір айдың шамасында салмағыңыз да түседі екен, беттеріңіз де жақсарады екен, шашыңыз да сүйегіңіз де қатайып жақсы болады екен. Сондықтан да бүгін мінекі Айгүл Қосанова сіздерге үнемі қарақұмықты пайдалануға кеңес береді. Өте тамаша ақпараттар үшін өте үлкен алғыс. Олай болса біз іске кірісейік. Мен бізге қолбақ береміз келген қонаққа аспаз ретінде. Өнімдердің барлығы дайын. Біз олай болса бастаймыз. Ең алдымен істейміз. Ең алдымен қарақұмықты жуып, біз суға пісіріп алайық. Мен қарақұмықты суға жуа берейін. Иә, а мен тауықпен, тауыққа кірсең. Қарақұмық бұл тауықтың ішіне қосылады ғой, түсінген. Бұл бөлек өзі дайындалады. Иә, гарнир ретінде. А тауықты да біздер бөлек дайындап аламыз. Мінекей қарақұмықты жудық, қазір суды қайнаған бойда салып пісіреміз. Әзірше біз тауықтың етін 10-15 минут қайнатып аламыз. Суды тек қана тауық бататындай қылып қана, аса көп емес. Яғни тауығымыздың еті батып тұру керек суда. Батып тұратындай саламыз? Иә, батып тұратындай саламыз. Және бір 15 минут пісіріп аламыз. Пісіріп аламыз, жақсы. 15 минут тауығымыз піскенше біз... Біз саңырауқұлақты. Бұл да недеушет гарнирдің қасында жаңағы қарақұмықтың қасына қосымша тамақ ретінде алсақ болады. Пышақ. Мен салатты жасай беремін ғой. Иә, сіз салатты жасай беріңіз. Ол үшін істейді? Ол үшін алма мен қызылшаны, иә, ұзынша қылып турайсыз. Әрине, оны теркадан да өткізсе болады, болмаса қолмен де жасаған дұрыс. Негізінде, енді шама келсе қолмен жасағанға жететін жоқ. Ашымасаңыз да болады. Ол қандай салат?
Бұл енді дәруменді, және біздің қызылшамыз бұл жерде айта кететін піспеген шикі қызылша. Сондықтан да бұл жерде оның құрамындағы бүкіл қызылшаның витаминдері, дәрумендерінің барлығы сақталып қалады. Сондықтан да бұл адам ағзасына өте қажетті бір жеңіл салаттың түрі. Қанша жалпы мейрамханаларда осындай өте пайдалы салаттар көп берілмейді. Сондықтан үйде міндетті түрде жасап отырыңыздар. Негізі бұл жаңағы айтып айтқан қарақұмықты да, тура осындай дәрумендік салаттарды да үйде үнемі жасайтын болсаңыздар, пайдасы ұшан теңіз, әрі қалтаңызға да тиімді үйде жасалынған болғандықтан. Сондықтан міндетті түрде жасаңыздар. Саңырауқұлақты біздер қаймақпен араластырып пісірген кезде өте дәмді болады. Менің өзімнің бір сүйіп жейтін тағамдарымның бірі осы саңырауқұлақ. Әрине, саңырауқұлақты дұрыс таңдай білген ең басты шарт дұрыс таңдай білу керек. Саңырауқұлақтан уланып қалу қаупі жоғары деп айтады. Өте жоғары. Баклажан екеуі бұл қателікті кешірмейтін тағамдардың түрі. Өйткені дұрыс таңдамасаңыз, ол улы нәрсесін тез шығарады екен. Және де адамның ағзасына өте қауіпті тағамның бірі. Сондықтан да ең бастысы дұрыс таңдай білуіміз керек. Баклажанды да солай деп айтып жатады, иә? Иә, баклажан да солай. Көп тұрып қалған жағдайда, бұзылып кеткен жағдайда, иә, ол жолмағыз. Адамның ағзасына қауіпті, адамның өміріне қауіпті ауру қоғысады. Аса қауіпті. Аса қауіпті деп айтсақ болады. Өйткені ол ауру егер бола қалған жағдайда, ол тез ағзада тез тарап кетеді екен. Бұл да бір білем жүретін жағдай екен. Алманы осылай жіңішкелеп тұрай беремін, иә? Ұзыншалап тұрай бересіз. Қызылшанды дәл сондай қылып жіңішке қылып ұзыншалап тұрайсыз. Өзім қызылшаны қатты жақсы көремін. Өте қатты жақсы көремін, өте үнемі пайдаланған жақсы көремін. Қай жерге барсам да қызылша тапсырыс беріп отырамын. Өте жиі пайдаланасыз. Өте жиі пайдаланамын. Тамаша. Ішек құрылыстарына, асқазанға қандай жеңіл, дәмі қандай тамаша, піскен күйінде де, шикі күйінде де, тазана кешке дейін жеуге жалықпаймын. Өте жақсы. Бізде енді айтып білесің, жолда жүрген кезде бабымыз үнемі келе бермейді. Ол мен мынандай жетінемін, мынандай жетінемін деп елдің мазасын алғым келмейді. Әрине. Бірақ қызылша табу қатты қиын шаруа емес. Иә. Қол жетімді әр жерде, жүрген жерінің барлық жерінде қызылшаны алып жеуге әбден болады дейсіз ба? Сол үшін өзім насихаттап та жүремін. Қызылшаны жарнамасында жасап жүрем. Біздің жалпы бүгінгі пісіріп жатқан тамақтарымыз өзіміздің халқымыздың көп пайдаланбайтын тағамдары. Қызылшаны да біздің халқымыз өте көп күнделікті өмірде пайдалана бермейтін. Біздің қазаққа ет пен нан болса болды. Біз енді етті өте жақсы көп жейміз. Мен қарақұмықты сары майға қуырып жегенді жақсы көремін. Бірақ енді қуырғаннан кейін онысы сары май болса, менің ойымша оның пайдасынан гөрі зияны көбірек болып кетеді. Қуырған кез келген тамақтың зияны кішкене піскеннен гөрі, асып жегеннен қараған кезде кішкене зияндылау болатын шығар деп ойлаймын. Сондықтан біз мына нені қосып саңырауқұлағымызды. Пешті қосып берейін? Қосып беріңіз. Саңырауқұлақты қуырамыз, иә, түсінгенім. Иә, саңырауқұлақты пиязбен, бірінші саңырауқұлақтың өзін, сосын үстіне пияз салып қуырамыз. Қазір. Біздің көрермен түсінбей қалуы мүмкін, бірақ алманда ұзын-ұзын саңырауқұлақ бәрі бір-біріне қатысы бар ма? Жоқ. Жоқ, қатысы жоқ. Қазір бізде кабардин халқының ұлттық тағамы гедлибжи деген тамақ пісіріп жатырмыз. Мен Айгүлдің сүйіп жейтін дәруменді салатын жасап жатырмын. Екеу екі бөлік тағам. Бұл енді саңырауқұлақты бәрі бірде жақсы көру мүмкін емес қой. Бұл енді аса жақсы көріп сүйсініп жейтін адамдар үшін деп айтсақ та болады. Өйткені мен жақсы көремін. Иә. Мен де саңырауқұлақты өте жақсы көремін. Сондықтан кей кезде үйдегілер аса жақтырмаса да, соны өзім бір аңсап
енді жиі болмаса да, айына бір рет соны бір сағынып жейтін сәттерім болады. Онда да жаңағындай жақсы жерден алуға тырсам, өйткені біз енді қазақ халқы онша аса да саңырауқұлақтың дұрыс бұрсын кегезе білмей қалып жатамыз, өйткені күнде пайдаланбағаннан кейін, сондықтан сапалы жерден алуға тырысамын. Сапалысын, тазасын, әйтпесе жаңа Айгүл айтқандай шындығында қателесуді кешірмейді деді ғой. Кешірмейді. Мынау сары майға кішкене саңырауқұлағымызды сары майға қуырады екенбіз, иә? Сары май жақсы көремін мен. Мен ылғи жақсы көретін тамақтарым болып жатыр ма бүгін? Жоқ, менің қарным ашып тұр ма білмеймін. Бәрін жақсы көріп жатырмын осы тұрғанда. Дәмді болу керек. Негізінде енді шама келсе, мен анамнан үйренген бір өзімнің ас үйіндегі жағы, бұл енді сармайға деп жатады ғой, енді сармай. Мен көбіне осы сармайдың тортасын айырып, яғни қазақта бір қалғаны бар еді, ол қалай еді? Айналайын күлім көз орта бойлым, сармайдан айырып торта қойдым дейтін қазақтың қалғаны бар, иә? Иә, сол сияқты. Бұл жалпы тортасын айыру деген қалай жасалынады нәрсе? Енді майды өте көп шыжғырып, майды сармайды шыжғырып, осы анам өзі өте көп істейді, және күнделікті өмірде мынау шемішкен майынан, болмаса осындай сияқты сармай қосу деген нәрсенің барлығына тортасын айырған маймен тамақ пісіреді. Тортасын айырған маймен, яғни майды шыжғырамыз сосын? Шыжғырамыз, және оның майды шыжғырған кезде оның көптеген жаман нәрселерді, зиянды нәрселерді майдың құрамындағы өзі қалып қояды. Менің астында, қазанның астында. Сосын тортасы айырылған таза май үстіне шыққан кезде оны бөлек құйып алады. Бұл менің Маңғыстау жақтың тәсілі болса керек. Өйткені мен бірінші рет естіп тұрмын. Да? Өзім былай айтып естимін, енді сары майдан айырып торта қойдым деген халығанмен былай білемісің. Бірақ енді жаңағы торта деген не болды екен, қалай айырады екен, сол жағын білінкіремейді екенмін. Бұл енді мен ойлаймын, бұрынғы ескінің адамдары, қазіргі заманда емес, сол біздің аналарымыз тамақтың енді қалай болғанда да дәмді болуын, бабын жасап үйренген адамдар ғой. Сондықтан да анам үнемі айтып отырады, осы күнделікті өмірде шемішке майынан гөрі сол тортасын айырған майдың пайдасы, ол өте дәмді болады. Дәмді болатын шығар, иә. Енді мына салатқа зәйтүн майымен араластыра кетсе болады. Зәйтүн майымен. Біздің салатымыз дайын болды. Салатымызға енді грек орехін, грек жаңғағын, иә, грек жаңғағын үгітіп салсақ ешқандай зияны жоқ. Бұл тек қана дәм бермесе, оған пайдалылығын арттыратын шығар, иә, пайдалырақ бола түседі. Әлбетте осы грек жаңғағы адамның ми жұмыстарын, мидың қызметін жақсартуға керемет ықпал етеді деп айтып жатады диетологтар. Иә, бұл міндетті түрде, негізі адам күніне бір 5-6 жаңғақ жеу керек екен күніне. Біз енді оны кей кезде мүлдем жемейміз, кей кезде өте көп жейміз ғой. Сондықтан шама келгенше солай жеген жақсы екен. Өскенде маған бір кісі, мен айтып тұрмын, күніне бір алма жесеңіз денсаулығыңыз керемет аттай болады десем, айтады, ол зиян емес пе, күнде жей берген дейді де. Мен айтып тұрмын, күнде ет пен нанды майды жейсің ғой, зиян емес болады ғой сол. Еттің өзінің пайдасы мен зияны бірдей ғой, негізі қарап тұрсаңыз қазіргі таңда. Етті көп жейсің ба өзің? Етті көп жемеймін. Өйткені біз алған соғымымыз біразға жетеді. Өйткені біздің үйдің қожайынымыз да ет жемейді. Мүлде жемей ме? Өте аз жейді. Неге олай? Бірінші денсаулығына байланысты. Денсаулығына байланысты болғанда ет жеген зиян ба сонда? Ет адамның жасы ұлғайған сайын ондай ағзаға пайдасы жоқ екен. Солай ма? Яғни 40-тан асқаннан кейін, 50-ден асқаннан кейін біздер етті азайтуымыз керек екен. Оның үстіне көктерді көбірек жегеніміз ағзамызға пайдалырақ екен. Мен грек жаңғағын үгітіп қойдым енді. Енді оған зейтін майын араластырып, болды, сала берсем болады. Аздап, иә, тұздап кішкене.
Біз мына саңырауқұлағымызға бір екі сарымсақтың майдалап кесіп қосамыз. Қосамыз. Жалпы сарымсақты негізі қазір енді күз мезгілі алдымыз қыс. Бұл жаңағында көбірек пайдаланғанымыз абзал, өйткені бактерияны өлтіреді. Жалпы адамның ағзасына негізі өте пайдалы нәрселердің осы біреуі. Біз енді иісінен қашып әдетте көп пайдаланбай жатамыз, бірақ тамаққа міндетті түрде ең болмағанда бір тілімін кесіп салсақ та. Маған бір дәрігер айтқан болатын, егер жаңағы жұқпалы аурулардан қатты қорқатын болсаң, үйіңе күн сайын осындай екі үш тілік сарымсақты тіліп қойып қойсаң, инфекцияның барлығы өліп кетеді деп айтқан болатын. Енді қаншалықты рас отырғанын білмедім. Мына балабақшадағы, болмаса бастауыш сыныптағы балалардың мойнына жаңағы осы моншақ қылып дізіп қояды екен, саңырауқұлақ сарымсақты іліп қойсаңыз, микробтар жоламайды. Мына саңырауқұлағымызға кішкене ұн салып бірге қуырып жібереміз. Аз ғана ұн салып қуырамыз. Апельсинді не істейміз? Иә, мынаның үстіне енді апельсинді әдемі білу үшін кесіп кішкентай қойып қойсақ болады. Иә, қойып қойсақ болады. Саңырауқұлақта ұнды былғап тұрып қуырамыз, өйткені ұн күйіп кетуі мүмкін. Тауығымыз қайнайын деп жатыр. Қара құмығымызда дайын болып қалған тәрізді. Біздің саңырауқұлағымыз қуырылып болды. Бұны енді өшіріп, біраз қоя тұрсақ болады. Салат деген сөздің өзі көп нәрсенің қосындысы деген сөзден шыққан сөз екен. Сондықтан да біз бір-біріне дәм жағынан, түр жағынан келетін сәйкес болатын болса, онда қоса беруімізге міндетті бола береді. Қандай әдемі салат шықты. Қазіргі күз мезгілінде түріне қарап тұрып, кәдімгі дәруменнің қайнар көзі екенін салаттың түсініп тұрмыз. Сілекейді шұбыртып, мына апельсин тәбетіңізді ашқан болса, қызылша мен алманың дәмділігі зәйтүн майымен араласқан кезде бұл енді жаңғақ бар еш. Ең керек салат осы деп ойлаймын. Грек жаңғағы бар ішінде. Сорпаны сүзіп алдық. Бұл қазір бізге керек болады деп айттым. Ана жаңағы саңырауқұлағымыз бар, қуырған соған қазір салатын боламыз. Біздің тауық қайда кетті, тауық? Тауығымызды жаңа сүзіп алдық қой, соны тауықты осы кастрюльде қалдыра тұрамыз. Біз жаңағы қуырған, алдын ала қуырған саңырауқұлағымызға жаңағы біздің тауығымыз піскен сорпаны сүзіп алған әдемі сорпаны құямыз. Мынаның астын қоссақ болатын еді. Қосамыз, иә? Мына сорпамызды әдемілеп құямыз. Бұл қайнатамыз ба енді? Оны енді бұл жерге біз қаймақ саламыз. Қаймағымызды саламыз. Үйдің қаймағы жақсы келеді. Иә, бұл енді қатты қою қаймақ болса, бұған енді кішкене жаңағындай. Сумен, енді судың да қажеті жоқ шығар, өйткені сорпамыздың өзі судан тұрады ғой. Сондықтан қаймағымызды араластырып, қаймақты молынан салады. Екі қасық салайық. Өй саңырауқұлақ болса, тауықтың сорпасы қаймақ болса, бұл енді тәтті болады ғой. Жаңағы піскен біздің тауығымызды мына сорпаның үстіне саламыз. Мм.
мәссаған. Тауықтың аяқтағы тұптыр тәлетті ашып, сүпсекімді отырады екен. Иә. Міне, сорпасына батып, тұр. Енді бұны қайнатамыз ба? Бұны? Иә, қазір қызыл бұрыш саламыз аздап. Қара бұрыш емес, қызыл бұрыш. Иә, осылай ашылып салады. Осыған аздап қызыл бұрыш саламыз. Сонымен бір 15-20 минут бұқтырып аламыз. Тағы да. Жалпы қызыл бұрыш деген, егер күнделікті тамақта пайдалансаңыз, оның да өзіндік дәмі бар. Олай болса 15-20 минут біздің тауығымыз бұқтырылып піскенше, біз әлі күтеміз, экраннан алыстамаймыз. Тамағымыз дайын болып қалды, біздің қара құмымыз дайын болды. Сала сіз соны сала беріңіз. Мынау біздің тауығымыз қайнап жатыр. Қазір үстіне көк шөбімізді қосамыз әдемілік. Қарағым құмда иісі ғажап болыпты екен. Бұл енді қарағым шашылып кетуі де мүмкін, себебі бұл күріш сияқты емес. Иә. Күріш өте тығыз болатын болса, бұл қарағым құмды жинау кішкене қиындық етеді. Дегенмен мінекей жинадық. Тауығымыз қайнап жатыр, өздеріңіз көргендей. Енді қаймаққа піскен тауықтың қандай дәмді болатынын, оның үстіне саңырауы құлақ қосылса, екі есе дәмді болатынына сеніңіз мол дейсіз ғой. Мен Айгүлді танығалы 20 жылдай болып қалды. Айгүлдің ешқашан бір аяғы ауыр кезінде, болмаса босанғаннан кейін болсын, бір салмақ қосқан ешқашан көрмеппін. Бұны енді біз көптеген жаңағы асқанамызға келген қыздардан сұраймыз, енді әнші танымалы қыздар көп келеді ғой. Не үшін осындай арық болдыңыз деп сұрасақ айтып жатады. Не үшін осындай арық болдыңыз деп сұрап жатсақ, мен деп кейбірге айтқысы келмейді. Енді кейбірлер мойындайды, мен спортқа барам, айналсам деп. Айгүл Қосанованың сымбаттылығының сыры неде деген сұраққа қалай жауап береді? Енді шындығында мен де спортқа барам. Өзімді еңбектенбей сәнғайда дегендей. Сондықтан біраз жаяу жүруге тұрсам, күнделікті өзімнің қол телефонымда белгілі бір жүрудің бағдарламасын қойып қойғам. Сонымен санап жүремін. Енді бір жағынан жаңағы тамақты да дұрыс жеуге тұрсамыз. Енді өзің айтпақшы бағана, жолда көп жүргенінген кегізде мүлдем тамақ ішпей қалатын кездерде болады. Түскі асты жібері болатын кездер болады. Концерттің бәрі кешке болатын болғандықтан, кешкі асты да кегізде іш алмай қалатын уақыттар болады. Сөйтіп-сөйтіп, спорттың негізінде спортпен айналысқан ең пайдалысы сол. Ең дұрысы сол. Тамағымыз болып қалды ғой. Мынау болды. Бұны өшірдім. Иә, бұл енді кішкене оттан былай алайық, кішкене болып тұрсын. Көк шөптің көкөністің бәрін салдық. Тамағымыз дайын болды. Бағдарлама қашан бітеді екен деп тұрмын мен. Жаңағы астында саңырау құлағымыз бар. Соны мінекей. Бесінің енді ғажаптығы, тәбетті ашатындығы керемет екен. Сорпасында іште болатын шығарына. Енді бұл сорпа су емес, жаңа өзіңіз көрдіңіз ғой тауықтың сорпасы. Таза сорпадан. Осымен қаймақ қосылған болсын. Мінекей. Біздің бағанадан берістілекейіміз шұбырып күтіп тұрған Кабардин халқының ұлттық тағамы атыған дейді? Гелдлипже. Аты өзі қиын екен, атын жаттау маңызды емес, бірақ міндетті түрде жасап көрсеңіздер болады екен. Енді иісі мұрынды жарып ақ бара жатыр. Сондықтан да қыз келіншектер бұл ерекше тағамды, пайдалы, жеңіл тағамды міндетті түрде жасаңыздар. Мәзір ұсыну бізден болсын, алғыс айту сізден болсын.
Айнұрдың асханасымен қашанда бірге болыңыздар. Айгүл біздің студиямызға келіп, қыз көншектердің көз айымына айналып, қуантып тұрғаныңа үлкен рахмет. Әні әдемі Айгүліңіздің дәмінің де әдемі екенін бүгін көріп, тамсанып жатырмыз. Бұдан кейін де асханамызға келіп жатсам, біз қуана-қуана қарсы аламыз. Тек қана жақсылықта жүздесейік, қымбатты көрермен.